Saw my lyrics, been a long time waiting for you. And then you push me away. Painkillers for breakfast. I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay. Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Арина Мэру, және де менің жанымда отырған Смарти, иә, ол менің бауырым. Енді өздеріңіз бұрындағыдай білетіндей, бұрында біз бірле Standoff ойнайтын ойнағанбыз бірге, иә. Ол мені жеңіп кеткен. Енді бүгін біз Brawl Stars жалғастыратын боламыз. И Brawl Starsта, міне, достар, уже қараңыздар, мен алдыңғы видеоларда мен көп, тіпті 4000-дай, иә, или 5000 кубокта болғам. Қазір, достар, уже видео жоқ болып еді, уже қаншама, уже үш бір айдай болып кетті уже, достар, шыға алмай кеткеніне. Сол кешіріңіздер, енді бүгін шығарып отырмын. Оға шейін мен 8000-ға жетіп қойғанмын, міне, 8000, 8246, міне, ойнап жүрдім да. Сосын Эмзді алып, міне, достар, уже маған қаншама нәрсе сіздер нетпеген. Ол кезде мен просто Мистер Пи түскенде ғана неткенмін, осыны түсіргенмін, достар, мен скинде бар. Енді қараңыздар, достар, маған ол кезде вообще бір ай түсірмектен, бір айдың ішінде маған Гейл, Спайк, Мортис, Тара, Тара бағана ғана түскен, Макс, Мистер Пи, Спраут, Нани, Рико, Дэрил, короче, бәрі түсті. Міне, Джеки, тағы да қаншамасы. Міне, мына кісінің Эмз, 8 биттің бәрін алдым. Міне, осылай менде қаншамасы болды. Енді міне, мыналар ғана қалды, достар. Уже менде бес бес не болды, міне, мына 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 бес мифический, атын ұмытып қалдым, бес мифический бар да, бірақ мифический жоқ, прикинь, достар. Ал менде әлі бес не жоқ, эпический жоқ. Сосын маған бір Спайк түскен, сосын Гейл. Ал енді бастақ. Ең бірінші біз столкновение ойнайық, парныйдан. Алып кеттік. Мен жанымда, міне, мынау Смарт нетіп отыр, бауырым қарап отыр мен не қалай ойнағанымды. Мен музыкамен звуковой эффектілерді өшіріп тастадым, достар, өйткені маған кедергі жасамау үшін, кішкене дауысым естілмей қалады ғой, сол сондай сияқты, сондай нәрсе үшін да. Так, мен Эмізбен нормально ойнаймын, достар. Мен мынаны қараңыздар, бергеле, мә, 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 все, кетті. Біреу минус уже, Роза минус кетті. Так, енді мыналарды алып тастайықшы, алмасақ жүре алмаймыз ғой. Так, так, мынау опасный, опасный. Так, бізде бір ақ банка, достар, басқа банка жоқ, вообще жоқ, бәрін алып кеткен уже мыналар. Иә, мен 8 бит ойнағанда, достар, қаншама не жүруші еді. Қазір уже Эмз ойнағаннан кейін вообще осы Эмздерім таусылып қалыпты ғой. Уже жоқ, уже Эмз жоқ, хуже, хуже, уже біреу ақ жүр. Ойбай, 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 өліп қалмай, өліп қалмай қойсын. Қаштым, қаштым, достар. Мына алып кетеміз, мына алып кетеміз, былай, былай нетіп кетеміз. Күте тұрамыз, мына досым шыққанша кішкене ете тұрамыз, кішкене айналып, дружелюбно деген сияқты ғой. Міне, так, шықты. Ал енді аламыз. Хоп, хоп, все, болды. Оң пух сияқты ғой. Так, мына жақта адам жоқ, іздеу керек енді. Крысалар, қаншама крыса. О, так, так, табылды, бірақ бұлар нете алмай. Мында Эмз, ебать, жеті банкімен, достар, мына опасный болып тұр бізге кішкене. Так, мына жақта, мә, сегіз банкімен Роза жүр, достар, абайлау керек. Мына Роза, екі Роза жүр ма, не? А, жоқ, мынау не екен? Ну, так, так, Розаны өлтіреміз, точно өлтіреміз деген, енді өлтіре алмайтын шығармыз. Так, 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 өлтір, өлтір. О, все, все, кетті мынау. Во, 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 мынау, мынау опасный, мынау опасный. Так, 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 досым шыққанша күте тұрмыз, хпымызды көбейтеміз, достар. Хилка, хилка. О, о, так, так, мынау Тик бізге кішкене нетіп тұр, кедергі жасап тұр бір жағынан деген сияқты. Ой, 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 ишак, no, достар, тобек алып қалдық. Ну, нормально. Так, енді шығамыз, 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 тезірек шығамыз и тағы басқа бір нәрсе ойнаймыз. Так, не ойнаймыз? Давай жаңа Тара ойнайық, бағана түскен уж. Менде бес мифик болды, ойласаңыздаршы, ёшки, бес мифик, әлі бес эпический жоқ, тек біреу ғана түскен. Так, мына жақта осылай, осылай жинап нетеміз. Мен тобымда Лу, осы уже Луды нететін болды. Бұрында кішкене неден ғана түсіріп алушы едік, қазір неден уже ящиктен де түсіріп алуға болады. Так, мыналарды бітіреміз. Бот, по любому бот, айттым, бот. Бот емес пе екен? Айналасы бот емес сияқты, по любому бот емес, бот емес. Так, мына аламыз да шытамыз. У, все, кеттік. Так, так, дос қайда анау? Досы қайда? Таба алмайсың енді. Не, мына жерге екенсің ғой. Ой, өлген жоқ па, не тағы? А, тағы бар екен ғой. Бәсе, мен мынадан кейін біте ме деп ойласам. Так, екінші қайсысы? Екіншісі қайда? А, міне жүр екен. Ах ты, мына бағана екен ғой. Все, достар, все, жеңдік. Топ, изи, топ один. Мынау кішкене ранг болған соң, 70, е, күшті беріп отыр кәдімгі. 70. Так, не береді? Мынау береді екен. Мына жақта мен не болса ғой, бір ауыз баспаса ғой, күшті болушы еді. Ала салушы едім, иә, күшті болушы еді. Мына жақта еще маған сакура спайк 39-ға түсіріп тұрды, мен 27 ақ, достар, е, 27 ақ не болды, кішкене уже аз ақ, 10, 10, 11 ма, 12 ма, сондай кристалл ғана болса, мен сакура спайкты ала салушы едім. Так, енді біз не немен ойнаймыз? Давай енді біз өзімнің жақсы көретін персонаж Динамайк ойнайық, достар. Динамайк, жайын басқасын салу керек. Так, не ойнаймыз? Давай оны брол бол ойнайық. Давай брол бол ойнайық осымен. Егер видео ұнап жатса, лайк басыңыздар және де менің арнама тіркеліп кетіңіздер және Смарт Идің де арнаны тіркеліп кетіңіздер. Оның каналы асты описанияда болады, сонда каналға тіркеліп кетіңіздер. Так, мен Динамайкпен кішкене нормально ойнай аламын әйтеуір, енді кішкене ойнай аламын да әйтеуір. Так, ойбай, мынаның өзі өлтіріп жібермесін. Давай да, все, кетті бір гол. Так, бізде бір, оларда ноль. Так, мына жақ атамыз, атамыз. Мыналар кішкене опасный, мына вообще Карл опасный. Былай, былай кетеді. Хоп, ой, өлмей қалды, өлмей қалды. Все, достар, все, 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 все. Так, автоатаканы басып кеттім, сорян десең, өзі сорри кеттім. Давай, ашып берсейші, жол ашып берсейші, мен күтіп жатырмын ғой, мал ишак бас екенсің. Мә, саған берем. Ой, бұл мә, ал, мә, мә, ал, мә, ал десең. Так, ой, өліп қалдым мен, өзім ықтыма қарамай кетемін осы. Сіздер Бравл Старс қалай ойнайсыздар, маған жазып кетіңіздер. Ой, мынау гол соғамын дейді ғой бізге. Гол соға алмайсың, қашып жүр ойнайсың одан. Ой, ешек, мынау да бір келіп қалды. Опа, бум, я, все, достар, бум, кетті. Ей, қуып жатыр интернет. Жоқ, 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 блин, мына интернет, осы интернет қуған жек көремін осы. Әне, қуып кетті, ёшкин свет. Ей, а, жоқ, тұр, прикинь, достар, қуып кете берсін. Ма, не қап қара болып кетті, несі, түсінбедім. Ту, ё, достар, көрдіңіздер, интернет жаман қуып жатыр. Сет деген, былай алдыға теуіп жібереміз да. Шак, давай, қорғаңдаршы. Мен интернет неге ұстамай қалды, ей, мынау неге? А, бәсе, қуады екен, қуады екен, интернет қуып жатыр жамандай. Ох, ұстап қаласың ғой. Ах, енді қумашы, мә, бул, ал, или кім аласың ба? Так, ойбай, қуып жатыр, ешак, мә, ал сен. Так, так, дополнительный бремя. Бам! Еп! Все, достар, у, жеңіп кеттік. Все, достар, изи победа. Изи деген қатты емес енді. Интернет қуып жатыр бір жағынан. И міне, осылай аяқтайық енді видеоны. Егер де осы видео сіздерге ұнаса, лайк басыңыздар және де подписаться етіп кетіңіздер ана каналға. Және де менің міне нем, Смарти бауырымның каналы ссылкада болады. Ссылка описанияда болады, достар. Ал енді давайте, сау болыңыз.